қызылордада баласын құтқармақ болған әкені автобус қағып кетті оқиға абай және алтынсарин көшелерінің қиылысында болды облыстық полиция департаментінің мәліметін бойынша төрт жасар бала жол үстіне белгіленбеген жерден жүгіріп шыққан артынша әкесі баласын құтқаруға ұмтылған кезде оларды қоғамдық көлік қағып кетті ер адам оқиға орнында қаза тапты ал бүлдіршін облыстық балалар ауруханасына жеткізілді аталған дерек бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 345 жүз бабының үшінші бөлігімен яғни көлік құралдарын басқаратын адамның жол жүрісі немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзу абайсызда адам өліміне әкеп соққан іс әрекет бойынша тергеп тексеру амалдары жүргізілуде оқиғаның мән жайлары анықталуда тиісті сараптамалар тағайындалды айта кетегі апаттан зардап шеккен балаға операция жасалған қазір ол жансақтау бөлімінде жатыр жағдайы өте ауыр ал автобус жүргізушісі уақытша ұстау абақтысына қамалды